Ал Сербияда Жамбыл ұлы дала жыршысы деп айдартақан кітаптың тұсауы кесілді. Жыр алыбы Жамбыл жайлы туынды тұңғыш рет серб тілінде жарық көрді. Абыз жырауға арналған кітаптың авторы Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Сыдықов. Белградтың зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен өткен игі шарада Жамбыл Жабаев жайлы ерекше құндылықтар паш етілді. Қазақ поэзиясында қайталанбас тұлға жайлы еңбекті серб тіліне Белград университетінің профессоры Ольга Маркович аударған. Тарихи тағылымы мол басылым үш бөлімнен тұрады. Жамбыл Жабаевтың 170 жылдығына арналған шараға қатысушы мәртебелі меймандар мұндай бастама Қазақстан мен Сербия байланысын жаңа белеске шығаратынына сенімді. Бүгінде ақиық ақынның туындылары әлемнің 26 елінің тіліне аударылған. Экономикалық жетістіктеріміз, тұрақты саясатымыз елбасының арқасында әлемге әйгілі болды. Ал оның бәрін әрі қарай тереңдетудің бірден бір жолы гуманитарлық, мәдени байланыстарды әлемдегі елдерменен тығыз жүргізу. Бұл дипломатияның негізі деп мен білемін. Бүгінгі мынау тұсауы кесіліп отырған Сербия елінде Белград қаласында Жамбыл кітабының серб тілінде аударылуының өзі осының айғағы. Здесь только отрывки в книге, которые дают понятие направления, о чем он писал. Ол өзінің өмірі, халқы, соғыс жайлы көптеген туындылар жазды. Бала кезінен ақындық қасиеттермен дараланып, көпшілікке таныла түсті. Біз әлі де оның бірге өлеңдерін аударып, шығармашылығымен етене танысқымыз келеді.